Қамданған қапы қалмас. Жамбыл облыстық төтенше жағдай қызметі көктемгі су тасқынының алдын алуға әзірленіп жатыр. Аймақтағы гидрометеорология орталық қызметкерлері де күн райы туралы алдын ала ақпараттар беруде. Негізі өңірдегі өзен көлдер мен су қоймаларында су мөлшері күрт көбейетін шақ наурыздың алғашқы 10 күндігінен басталып маусымға дейін созылады. Күн райы күрт жылынар болса, таудағы қар еріп, етектегі елді мекендерге қауіп тудыруы мүмкін. Қазір облыстағы барлық су көздерінің гидротехникалық жағдайы тексеріліп жатыр. Жалпы су басу оқиғаларын болдырмауға бағытталған іс-шараларды жүргізуге биыл облыстық бюджеттен 465 миллион теңге, ал республикалық қазынадан 1,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Төтенше жағдай бола қалған жағдайда 7560 адам жеке құрам мен 1300 данадан астам техника сақадай сай тұр. Облысымызда су қоймалары менен өзендердің су деңгейінің күнделікті мониторинг жүргізілуде қазіргі уақытта. Ауа райының, ауа температурасының күрт көтерілуіне байланысты елді мекендерде қардың тез еруі, таулы аймақтардың жауын суының туындауы мүмкін, су тасқындарын бәрін қазір болжап отырмыз, хабарлап отырмыз. Және де осыған орай жергілікті жерлерде біріншіден кезекті елді мекендерде арықтарды, су жолдарын, автомобиль жолдары мен темір жолдарын, ойындағы су өткізу құралдарын тазалау жүргізу деп қажет деп санаймыз.